Алматыда танымал ақын, режиссер және сценарист Бақыт Қайырбековтің «Үш дүние арқауы» деректі фильмінің тұсаукесері өтті. Картина мыңдаған жылдар бұрынғы Шумер мәдениеті мен Орталық Азияның көшпелі халықтар арасындағы таңғажайып параллельдер туралы. Тұсаукесер туралы толығырақ әріптесім Аршын Кемелжан тарқатады. Үш дүние арқау деректі фильмі Орталық Азияның көшпелі халықтары мен ежелгі Шумер мәдениеті арасындағы таңғажайып байланыс туралы. Жоба авторы ақын режиссер Бақыт Қайырбеков, Олжас Сүлейменовтің Азия Шумернама және Мұрат Әуезовтің бәрін көрген ең көне Інжілге дейінгі эпосқа арналған еңбектерінен шабыт алған. Баяғыда екеуі де қосылғанда, дала мен қала, сонда күш болған. Күші сондай, сонда даже мынау тәңірлер бізге көре алмай соны, бізді айырып жерді. Біз енді тек қана қазақ дейміз, бірақ оның ішінде татарлар да бар, башқұрттар бар, бүкіл түрік тілінде айтатын елдер бәрі осыны ішінен өздерін табады меніңше. Автор деректі фильмге отырықшы және көшпелі мәдениеттердің бауырластығын, екі өркениеттің мәдени байланысындағы алғашқы және соңғы әрекетті көрсеткен. Көрермен ұлтымыздың көне мәдениетіндегі тарихшылар байқамаған, немесе әдейі елемей кеткен көптеген құнды деректермен таныса алады. Олжас Сүлейменов пен Мұрат Әуезовтің жасаған жұмыстарын еңбектеріне қарағанда Бақыт Қайырбеков мына Шумер мәдениеті мен көне түрік көшпенділердің мәдениетін қосып өзінің интерпретациясын көрсетуге тырысты. Енді съемкадардың бәрі тек қана Қазақстанда емес, шетелде, Иордания мемлекетіне барып түсірдік. Қазақ халқының тарихы, мәдениеті, философиясына арналған картина бір жылдан аса түсірілген. Бүгін тұсауы кесілген туынды алдағы уақытта халықаралық байқауларға ұсынылады. Аршын Кемелжан, Сұлтан Бейсекенов, 24 кезет, Алматыдан.